Украина халқы жексенбіде мерзімінен бұрын өтетін парламенттік сайлауға дайындалып жатыр. Егер ел президенті Владимир Зеленскийдің «Слуга народу» партиясы жеңіске жетсе, мемлекет басшысы үкіметті тағайындап, ел саясатын анықтауға мүмкіндік алады. Сондықтан Зеленский жоғарғы рададан көбірек жақтас жинаудан үмітті. Сайлау алды сауалнамаға сәйкес президент партиясы 49,5% дауысқа ие болуы мүмкін. Сонымен қатар тағы да 4 партия парламенттен өз орнын алады деп болжанып отыр. Олардың ішінде Юрий Бойконың оппозиционна платформа, Зажиття партиясы, Петр Порошенконың Европейская солидарность, Юлия Тимошенконың Бетковщина және Океан Эльзи тобының әншісі. Святослав Вакарчуктың «Голос» партиясы бар. Сайлау мажоритарлық тепе-теңдік жүйесі бойынша өтеді, ал парламенттің жаңа құрамы шілденің 21-нен бастап қызметіне кіріседі.